Сау саламат тұрдыңыздар ма, қадірменді тыңдармандар. Алдымен каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Үміттің үзілмегені игі. Үміткерлік бәр адамның басына керек тамаша мінез. Үміткер адамның бізге үйретері көп. Дегенмен, ақылды адам үміткерлікпен жанаса жүретін көзсіздіктен сақ болғаны жөн. Шынтуайтында үміткерлікпен торығушылдықтың болашақ жайлы пікірі мүлде кері болып қана қалмай, өзімен өзге жайлы позициясы да тіптен парықты. Торыққыш адам болашақты бекерлеп сөйлейді. Ол әрқандай іске үнемі ең жаман болжаммен қарайды. Адам қанда қазырлықпен ең сүйіксіз жақтарынан бас пайдашылықпен назар салады. Торыққан жандар үшін қоғам кілең алаяқ, азғын, сұмпайлардан құралған боп көрінеді. Олар ылғи да бүлінгеннен бүлдірге алсам деп жүреді. Мұндай адамдар сенісерге жарамайды, қол ұшын беруге де татымайды. Торыққыш адамдарға әлде қандай жоспар айта бастасаң, жалма-жан ол әуре, бұл кедергі дегендерді қаптатып жібереді. Онымен қоймай жоспарың орындалған күнде де ақыры есептеп, азап арқалап, қорлық шегесің деп бажалақтайды. Ол осылай деген соң-ақ сенің арының қайтып, байымақ болған жоспарың көбіктей тарап жоқ бола бастайтын шығар. Торыққыш адамдар жұғымдағыш келеді. Бір күні таңертең оған жолыға қалсаң, ол өзінің керенаулығы мен жалынсыз, дәрменсіздігінің үстінде саған жұқтырып кете береді. Біздің әрбіреуіміздің көңілімізде оятуы, еліктіруді күткен бір ыңғайыңды ептілікпен тауып кетеді де, өз мақсатына оп-оңай жете береді. Біздің көңіліміздегі бұл ыңғай бірінші, келешек жайлы күдікпен қобалжу. Екінші, жаралғанда жабысқан жалқаулық кежегімізден кейін тартқысы кеп тұрады. Іс жүзінде торыққыш жандардың мәні де, бой күйездік те, олар жаңа заттарға үйлесуге құлшынайын дейді. Көне әдетін өзгерткісі келмейді. Мейлі орнынан тұру, тамақтану, тіпті сенбі-жексенбі өткізу әдеті де бір қалыптан жазбайды. Жайшылықта торыққыш адамдар сыған келеді. Оның назарында адам біткен обыр, азғын, пайдакөз болғандықтан мен неменеге жайсаң болмақпын деп қарайды. Олар әуелі қызғаншақта болады. Мұнысын олардың сөз ләмінен байқау қиын емес. Егерде үміткер адаммен бірге болсаң, онда көңілің әлде қайда шат болар еді. Олар біреуге сенгіш, қиындыққа барғыш келеді. Дегенмен, ол да басқалардың жат ниеті мен кемшілігін тани алады. Тек ол мұны өзіне кедергі санап тосырқамайды. Ол әрбір адамның басында артықшылық болатынына сенеді және осы артықшылықты оята түсуге тырысады. Торыққыш жандар өзінен өзі бұғынып, елдің сөзіне ықылас бермейді. Оларша болғанда өзінен басқаның бәрі де қатерлі. Мұның керісінше үміткер адамдар басқаларға көңіл бөледі. Сөзіне қонақ береді. Өзгені кең уақыт ішінде танып біледі. Мұндай болғанда әрбір адамның артықшылығын, ерекшелігін жете таниды да жақсы берекелеседі. Қалың көпке бас болып, ортақ мұрат үшін бірге аттаныс қылады. Ерен ұйымдастырушы, таңдаулы кәсіпкер болам деген адамға дәл осындай қасиет керек. Мұнан қалса үміткер жандар қиындықтан да көп мойымайды. Себебі олар қиындықты шешудің жаңа әдісін белсене іздейді. Сөйтіп, аз уақыттың ішінде ақ тиімсіз күйді тиімді жайға айналдырып шыға береді. Ал торыққыштар қиындықты көрген жерден үркіп қорқып тайсақтап шегіне береді. Іс жүзінде көп жағдайда әнтек ой жүгіртіп,
бас ауырсаң, ахуалды әбден өзгертуге болады. Қадірменді тыңдармандар, бүгінгі біздің үміттің үзілмегені игі атты әңгімеміз осымен аяқталды. Әрқашанда үміттеріңіз үзілмесін, жақсылықтарыңыз көп болсын дегім келеді. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.